Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Қазақстан екінші толқынға дайындықты бастап кетті. Бұл жайында еліміздің бас дәрігері Алексей Цой айтты. Министр көрші елдерде ауруға шалдығу деңгейі артып жатқандықтан сақтықта қорлық жоқ деген қағидан ұстануда. Ал жалпы елде жағдай тұрақты. Сондай-ақ бүгіннен бастап Қазақстанда тұмауға қарсы екпе басталды. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой өзі тіркелген нөмірі 6-шы қалалық емханаға барып, алғашқы болып тұмауға қарсы екпе жасатып алды. Дені саудың жаны сау демекші еліміздік бас дәрігері Алексей Цойдың бүгінгі жұмысы өз денсаулығын реттеумен басталды. Министрдің екпе салдыру үлкен бір шараға айналды. Елордадағы 6-шы емхана қызметкерлері таңнан бері аяғынан тік тұрып Алексей Цойды қарсы алды. Осылайша министр алғашқылардың бірі болып тұмауға қарсы екпе салдырып алды. Ол өзіне ресейлік вакцинаны жасатты. Биыл қауіпті індет ковидтің таралуына байланысты тұмауға қарсы екпе 2 апта бұрын басталып отыр. Мектеп оқушылары, жүкті әйелдер, созылмалы ауруы барлар және 60 жастан асқандар екпені тегін алады. Ал қалған адамдар үшін екпе ақылы. Вакцинаның құны 2500-4000 теңгеге дейін жетеді. В принципе, чувствую себя нормально. Если даже болеем, то болеем легко. Мен тұмауға қарсы вакцинаны жыл сайын салуға тырысамын. Бір рет дәл осы вакцинация кезінде респираторлық ауруға шалдығып қалдым. Негізі жыл сайын осы нөмір 6-шы емхананда екпе алып отырамын. Өзімді ойдағыдай сезінемін. Ауырсақ та ауру жеңіл өтеді. Оған қоса барлық медицина қызметкерлері вакцина алуға міндетті. Сондай-ақ министр Цой коронавирустың таралуының екінші толқынына дайындалып жатырмыз деді. Жалпы 5000 өкпені жасанды желдету аппараты қажет болса, соның 3000 орнатылыпты. Алдағы күндері қалғанын жеткізеді деп отыр. Еуропа мен ТМД елдерінде коронавирус инфекциясының өршіп келе жатқанын ескере отырып, барлық қажеттілік қамтылуда. То есть сейчас ситуация стабильная. Вы знаете, в соседних странах идет рост. Көрші елдерде ауруға шалдығу деңгейі көтеріліп жатыр. Әсіресе Еуропа аймағында және ТМД елдерінде науқастардың саны көбейіп келеді. Бізде жағдай тұрақты. Соған қарамастан төсек орындарын жасақтап, дәрі-дәрмекті алып жатырмыз. Бетперде және басқа да жеке қорғаныс құралдары бар. Мұның бәрі қорда жинақталып тұру қажет. Біз екінші толқынға дайындалып жатырмыз. Әрине, оның болмағаны жақсы. Сақтықта қорлық жоқ, ең бастысы бетперде тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтау керек. Себебі сырқаттанушылардың 30% маска тағуға, 40% арақашықтық сақтауға байланысты. Өкінішке орай, кейбір адамдар бетперде тағу режимін сақтамайды, дейді министр. Егер санитарлық норманы дұрыс сақтансақ, екінші толқын болмауы да мүмкін. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Денсаулық сақтау министрлігі маска тағуды сақтанбайды деп шағымданып жатқанда, шенеуніктер санитарлық норма тәртібін бұзуда. Әлеуметтік желіде Бурабайдағы Айқанат Хай Скулдың ашылуында жүздеген адамның бетпердесіз фотоға түскені қызу талқылануда. Фотода білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов пен кәсіпкер Айдын Рахымбаев та бар. Маска тағу режимін парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин де бұзды. Мәжілістің өткендегі жалпы отырысында спикер бетпердесіз отырды. Ал еліміздің бас санитары болса, маска тағу режимін бұзғандарға қатысты шара қолданылады деді. Маска тағу міндет, бұл бас санитардың пандемия барысында енгізген қатаң талабы, ал бетперде тақпағандарға айыппұл салынуда. Денсаулық сақтау министрлігі кейбір азаматтар маска тағуды сақтанбайды деп шағымданып жатқанда, шенеуніктер санитарлық норма тәртібін бұзуда. Әлеуметтік желіде Бурабайдағы Айқанат мектебінің ашылуында жүздеген адамның бетпердесіз фотоға түскені қызу талқылануда. Басым бөлігі бетпердесіз. Фотода білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов те бар, бірақ министр маска тағып алған. Ал оның жанында кәсіпкер Айдын Рахымбаев және басқалар маскасыз отыр. Рахымбаев бұған қатысты желіде түсініктеме беріп, фотоға түсетін кезде ғана бетпердемізді шешкен едік деп ақталды. Дегенмен білім министрі қаншама оқушылармен түскен фотода масканы шешпеуді талап етуі керек еді деген пікірлерде жазылуда. Ал еліміздің бас санитары осы фото үшін министр жауап беретінін айтты. Біз ол жайында білеміз, сондықтан тиісті шаралар қолға алынады. Бүгінде заңды және жеке тұлғаларды әкімшілік жауапкершілікке тартудың нақты тәртібі бар. Осы оқиғада зерделеніп, заң бойынша шара қолданылады. Ішінде министрдің болғанын білеміз. Маска тағу режимін парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин де сақтай бермейді. Спикер өткен аптада палатаның жалпы отырысында бетпердесіз отырды. Бас санитардың айтуынша, тамыздың соңында қабылданған қаулы бойынша отырысты онлайн форматта өткізуге мүмкіндік бар, дәстүрлі түрде ұйымдастыруға да рұқсат берілген. Бірақ бетпердені тағу міндет.
В соответствии с санитарным правилом у нас тоже обязательно ношение масок. Санитарлық ережелер бойынша бетпердені міндетті түрде тағу керек. Сонымен қатар адамдар арасында арақашықтық сақталуы шарт. Негізі мәжіліс пен сенат президенттің іс басқармасының санитарлық эпидемиологиялық қызметіне қарайды. Маска тағу керек пе, керек емес пе? Маска тағу керек. Осылайша заң алдында бай да қара да бір. Сондықтан маска тағу тәртібін бұзғандар лауазымына, мәртебесіне қарамастан жауап беретін болады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Биыл жыл басынан бері еліміздің оңтүстік өңірлерінен солтүстік облыстарға 1200-ден астам отбасы қоныс аударған. Осыншама отбасының еліміздің өзге өңірлеріне көшуіне негізгі себеп тұрақты қызмет тауып бос жұмыс орындарына орналасу. Себебі халқы тығыз қоныстанған оңтүстік облыстарда қазір жұмыс аз, ал керісінше солтүстік облыстарда жұмыс күшіне сұраныс көп. Ел ішіндегі осындай теңсіздікті Еңбек министрлігі қалай шешуде? Тілші сюжетінен көрейік. Халқы тығыз қоныстанған отанымыздың оңтүстік облыстарында бүгінде жұмысқа орналасу оңай емес. Ал керісінше теріскейде істеймін деген кісіге жұмыс көп. Еңбек саласындағы тепе-теңдікті сақтау мақсатында министрлік мемлекеттік еңбек бағдарламасын жасақтап, жыл басынан бері осы бағдарлама аясында 4000-нан астам тұрғынды жұмысқа сұранысы мол солтүстік өңірлерге қоныстандырған. Бұл барлығы 1273 отбасы. Соның ішінде 1600-ден астам адам тұрғылықты жерлері бойынша тұрақты жұмысқа орналасқан. Өзге өңірлерге көшіп келушілерге мемлекет тарапынан көп көңіл бөлініп, жағдайларын жасауға қарасуда. Бүгінгі күні еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында ерікті қоныс аударуға қатысушылар үшін субсидия түрінде мемлекеттік қолдау шаралары қарастырылған. Атап айтқанда, көшуге отбасының әрбір мүшесі үшін 35 айлық есептік көрсеткіш, яғни 92 мың теңге, одан бөлек 12 ай ішінде ай сайын 15-тен 30 айлық есептік көрсеткішке дейін тұрғын үй жалдау және коммуналдық қызметтер төлеу бойынша шығындарын өтеу үшін отбасы мүшелерінің санына және жергілікті жерге байланысты осындай қолдау шаралары қарастырылып отыр. Жұмысқа сұраныс жоғары облыстар қатарында Ақмола, солтүстік Қазақстан, Қостанай, шығыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар өңірлері аталады. Ал бастысы жұмыс болса, қоныс аударуға дайынбыз деп тастүйін отырғандар Алматы, Жамбыл, Шымкент, Маңғыстау, Түркістан, Қызылорда, сондай-ақ Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындары. Ал қоныс аударушыларды теріскейліктер қалай қабылдап жатыр? По Северо-Казахстанской области на 2020 год предусмотрено было... 2020 жылы солтүстік Қазақстан облысы бойынша 1585 қоныс аударушыны қабылдауға арналған квота бөлінді. Оның ішінде көшіп келушілер мен оралмандар да бар. Қазіргі уақытта өңір бойынша бөлінген квота толық игерілді. 1465 адам, яғни 452 отбасы көшіп келді. Оның 120-сы оралмандар. Еңбекке жарамды жандардың барлығы дерлік жұмысқа орналастырылды. Осы көшіп келушілерге арналған үй салу туралы облысымызда былтыр қанатқақты жоба басталған болатын. Сол жоба бойынша 2022 жылға дейін 2500 үй салу жоспарланып отыр. Сонымен солтүстік Қазақстан облысында оңтүстіктіктерді қоныстандыруға 712 жеке тұрғын үй құрылысы салынса, керекуде көшіп келушілерге 441 пәтер берілген. Солтүстік жыл аяғына дейін барлығы 6000 адамды құшақ жая қабылдамақ. Көш түзегендер үшін өңір өзге болғанмен бастысы ел бір. Сондықтан оңтүстіктен қоныс аударған отандастарымыздың теріскейдің кем-кетігін толтырып, терісін дұрыстайтынына сенім мол. Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданының орталығында 5 көшеге жол салу жұмыстары жүріп жатыр. Ол үшін жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 224 миллион теңге ақша бөлініпті. Бұдан бөлек ауылдарға апаратын кіреберіс жолдардың да құрылысы жасалуда. Арна тілшісі Сырым ауданында болып, жол құрылысының мән-жайымен танысып келді. Бұл Сырым ауданындағы басты көшелердің бірі. Ауданның келбеті саналатын дәл осы жерде өрнектас төсеу жұмыстары, орталықта баттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Бұдан бөлек 4 көшеге де тас жол салу жұмыстары жүріп жатыр. Ауданда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында салынатын көшелерге деп 224 миллион қаржы бөлінген. Бұл бағдарлама арқылы бүгінгі таңда қазіргі 187 метр алға бас, және де 3 километрдей осы алға Жымпит ауылының ішінде ауыл көшелері жөнделіп жатыр. Бұған жаңағыдай жұмыссыз азаматтар жаңа осы бағдарлама аясында тартылып жатыр. Әр орналастырылатын жұмыс орны жоспарға сай жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек Сырым ауданы бойынша ауылдардың кіреберіс жолдарын салу үшін қаржы бөлінген. Нұрлы жол бағдарламасы арқылы бөлінген қаржыға Алғабас, Тоғанас ауылдарына кіреберіс жолдар салынып жатыр. Нұрлы жол бағдарламасы арқылы Тоғанас ауылына кірме 12 шақырым жолды жөндеуден өткізіп жатырмыз.
Бұл да 2020-2021 жылдарға арналған 2 жылдық жоба. Бұл жобалар өзінің жұмыс жоспарына сәйкес те жүріп жатыр. Барлық қазір ешқандай кедергі жоқ. Жұмыс орында, материалдар да барлығы да келіп жоспарға сәйкес жүріп жатыр. Сырым ауданы 9 жолдың торабында орналасқан аудандардың бірі. Сондықтан да аудан келбетіне нұқсан келтірмеу үшін ауданды абаттандыру жұмыстары мен құрылыс жұмыстары жоспарға сәйкес жүргізіліп келеді. Жанат Күшкінбай, Меруат Жағаппаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласындағы 2 емханаға жедел жәрдем көлігі берілді. Осылайша Батыс Қазақстан облысының медициналық мекемелері жаңа жедел жәрдем көліктерімен толықты. Техника демеушілер арқылы алынған. Бұған дейін аймаққа гуманитарлық жүкпен өкпені жасанды желдету, импульстік оксиметр және оттегі концентраторлары аппараттары келген болатын. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Бұл көмек Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы мен Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі арасындағы ынтымақтастық туралы меморандум аясында көрсетіліп отыр. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы компаниялар тобының бірыңғай қарымдылық орталығының операторы Самұрық-Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қоры қажетті жабдықты сатып алып өңірлерге тапсырды. Жедел жәрдем көліктерінің бірін алған нөмірі 1-ші қалалық емхананың директоры Светлана Ермақалиева мұндай сыйлық үшін Самұрық-Қазына Траст компаниясына ризашылығын білдірді. Вот когда началась пандемия, во время пандемии қазір ең көп халыққа қызмет көрсететін медициналық мекемелердегі дәрігерлердің ұтқырлығы едәуір өсті. Осы клиникада бірнеше жедел жәрдем бригадасы жұмыс істейді. Олар коронавирустық эпидемияның жедел кезеңіне тиімділігін көрсетті. Сол кезде қолда бар ыңғайлы машиналарды пайдаланған болса, енді қажетті құрал-жабдықтар мен жедел жәрдем көлігімен жабдықталған дәрігерлер тез арада шақырту орнына шығып пациенттеріне медициналық қызмет көрсете алады. Қажет болған жағдайда оларды аурухана Оның ішінде Батыс Қазақстан облысында 4 өкпені жасанды желдету құралы, 30 оттегі концентраторы, 60 пульстік оксиметр ұсынылған. Сондай-ақ өңірге Chevrolet Deo маркалы 2 жедел жәрдем көлігі берілді. Облыстық көпбейінді аурухана жанынан ашылған провизорлық орталықта наурыз айынан күні бүгінге дейін 1700 науқас емделіп шыққан. Ертең солардың бәрі медициналық мекемелерге таралады. Олар разнарядка ретінде, соның ішінде облыстық көпбейінді ауруханада осы кейбір медициналық оборудованияларды өзімізге де аламыз. Болашақта ертең коронавирус екінші толқыны басталса, солардың бәрі біздерге мүлдем көмектеседі. Әлі қажет қойды аппараттар. Осы күнге шейін біз енді потенциальная вторая волна деп айтады ғой мысалы, соған сәйкес біз ең біріншіден дайындалу керек боламыз. Сондықтан ол міндетті түрде керек нәрселер, көмектесетін нәрселер. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы ұсынған осындай жиынтықтар әр өңірге және республикалық маңызы бар қалаларға берілмек. Самұрық-Қазына Траст қорының ресми өкілі Мирас Ергебаевтың айтуынша, бұл шаралар біздің медициналық жұқпалы аурулардың соның ішінде COVID-19 коронавирустық инфекцияның өршуіне қарсы тұруға дайындық деңгейін арттыру және ұлттық денсаулық сақтау жүйесін нығайту үшін жасалуда. Бұл ретте меморандум шеңберінде Қазақстанның медициналық мекемелеріне барлығы 100 жедел жәрдем көлігі, 1000 оттегі концентраторы, 50 желдеткіш және 1000 пульстік оксиметр жеткізілген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағ Бар Александр Карабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс қазақстандықтар 15-ші қарашаға дейін тіркелу үшін емхананы таңдай алады. 15-ші қыркүйекте Қазақстанда жыл сайын халықты емханаларға еркін тіркеу науқаны басталады. Ол 2 айға созылады және 15-ші қарашада аяқталады. Дәрігер тіркелген пациенттердің денсаулығын бақылау үшін емхананы тұрғылықты жеріне жақын маңнан таңдау ұсынылады. Қажет жағдайда емхана дәрігерлері пациенттердің үйіне баралады. Бұл әсіресе пандемия кезінде өте маңызды. Мамандар айтып өткенде емханаға тіркелу бірнеше жолмен жүзеге асырылады. Электрондық үкіметтің egov.kz веб-порталы арқылы жүгінген кезде тіркеу ЭЦК болған кезде ғана жүргізіледі. Денсаулық сақтау бөлімінде медициналық санитарлық алғашқы көмек көрсететін медициналық ұйымға тіркеу қызметін таңдау қажет. Емхана пациент туралы ақпаратты мемлекеттік ақпараттық жүйелердің автоматты түрде ала алады. Операция сәтті болған жағдайда азаматқа медициналық ұйымның ЭЦК қойылған электрондық құжат түрінде тіркеу туралы хабарлама беріледі. Халықтың жекелеген санаттары тікелей емханаға тіркеле алады. Ол үшін еркін сандағы өтініш пен жеке басын куәландыратын құжатты беру қажет. Бұл санаттарға зейнеткерлер, мүгедектер, заң бойынша бала кезінен мүгедекке тағайындалған қамқоршылар, сондай қорғаншылар мен қамқоршылар, патрионат тәрбиешілер, колонияларда өтеу бойынша жазасын өтеп жатқан сотталғандар, студенттер, мерзімді қызметтегі әскери қызметшілер, шет мемлекеттерде туған балалар сенімхат бойынша тіркеуді рәсімдейтін адамдар жатады.
емханаға адамдардың тіркелуі жылдағыдай биыл 15-ші қыркүйектен бастап 15-ші қарашаға шейін екі ай жүргізілетін болады. Бұл енді әр адамның өзінің таңдауы. Бірақ енді өзіне ыңғайлы жақын жерде орналасқан емханаларға тіркелгендер дұрыс, өйткені ол емхананың қызметкерлері жаңа басқа шағын ауданға бар алыс жерге қызмет жасау қиындау бар. Сондықтан енді жылда көбіне емхананың сол жерде орналасқан көше шағын аудандардың тұрғындары сол өзінің жергілікті емханасына тіркеледі. Осы науқан 15-ші қыркүйектен басталады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Оланов жалғастыратын болады. Сергей, сөз сенде. Спасибо, Еркий Булан. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Какой будет новая волна? Министр здравоохранения Казахстана Алексей Цой сообщил, что новая волна коронавируса в Казахстане ожидается в октябре и может осложниться сезонной заболеваемостью ОРВИ и гриппом. Как же страна готовится к новой волне? Принято решение о строительстве новых 13 инфекционных больниц. Как сообщалось ранее, гриппом в стране могут заболеть до миллиона человек. Новая волна, говорят медики, будет связана с тем, что наступает сезонное похолодание. В октябре, ноябре и даже в конце сентября начнется подъем респираторных вирусных инфекций. Грипп, внебольничная пневмония, а клинически они протекают так же, как и КВИ. Это температура, слабость и насморк. Риск в том, что ослабленный инфекциями организм может легче заразиться COVID. В то же самое время больные КВИ могут переносить инфекцию тяжелее, если к ним присоединяются другие инфекции. Как говорят вирусологи, похоже, маски придется носить еще целых два года. Поэтому министр Цой еще раз предупредил о наступлении новой волны. 30% заболеваемости зависит от ношения масок и 40% от соблюдения социальной дистанции. К сожалению, вы видите, не всегда наши граждане надевают маски, да, вот, и на улице, и особенно в местах массового скопления людей. Вот поэтому мы призываем, чтобы это поддерживалось. Вот что мы сами можем повлиять. Будет ли эта волна или не будет? Каждый из нас может повлиять на эту ситуацию. Да? Сейчас от системы здравоохранения зависит только подготовка ко второй волне. Итак, по словам медиков, COVID может сесть верхом на грипп, и вдвоем они достанут тех, кто не переболел в первую волну. Правда, у нас она, вероятно, пройдет мягко, так как первая была очень тяжелой. То есть у большинства уже есть антитела, коллективный иммунитет, отмечают вирусологи. Кроме того, уже к ноябрю, возможно, появится вакцина от КВИ. Поэтому карантин сейчас уже не имеет смысла. Дело в том, что с каждым размножением вирус ослабевает, и это тоже внушает надежду. Поэтому вторая волна для Казахстана будет не такой сильной, как первая. Возможно, что ее и вовсе не будет. Поэтому сейчас постепенно снимают карантинные меры. Поэтапное смягчение карантина зависит от ситуации или заболеваемости, которая будет складываться как в целом в стране, так и в каждом регионе отдельно. Сегодня мы двигаемся по поэтапному смягчению. Если вы помните, то последнее смягчение было неделю назад. То есть сегодня эти Министерство здравоохранения, проработав с местными исполнительными органами, с государственными органами, с бизнес-сообществом, выносит предложение по смягчению на межведомственную комиссию и уже принимается решение там. Но опять-таки повторюсь, это зависит от эпид-ситуации в целом по стране и в каждом отдельно взятом регионе. Есть другой риск. При наступлении второй волны он угрожает для экономики страны. Риск заключается в пагубном влиянии ее последствий на занятость. Ведь придется вновь ограничивать экономическую активность, что в конечном итоге может сказаться негативно на доходах домохозяйств и бизнеса. В худшем случае инфляция достигнет 10% вместо прогнозируемых Нацбанком 6%. Конечно, бюджет страны не досчитается нескольких миллиардов тенге от снижения объемов производства и закрытия предприятий малого бизнеса. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Массовый исход. Более 4000 человек переселились в северные регионы республики. В рамках госпрограммы «Енбек» власти предлагают разгрузку так называемым трудоизбыточным регионам, направляя специалистов в области с дефицитом рабочих рук. Переселенцам предлагают стимул в виде подъемных, оказывают помощь с жильем и с устройством детей. Каковы размеры субсидий и что полагается добровольцам, решившимся на переезд, выясняли наши корреспонденты.
В так называемых трудодефицитных регионах Казахстана имеются рабочие места и стараются привлечь местные власти, приезжих из других регионов. В рамках госпрограммы «Енбек» для стимулирования мобильности трудовых ресурсов предусмотрены все меры поддержки лицам, которые добровольно переезжают в регионы, которые определяет правительство. Регионы выбытия – это Алматинская, Жамбылская, Мангистауская, Туркестанская, Кызылординская области, а также столица Алматы и Шымкент. Регионы приема – это Акмолинская, Восточная, Казахстанская, Карагандинская, Кустанайская, Павлодарская и Северо-Казахстанская области. Стимулы для переезда есть, все меры поддержки оказываются, рассказали в Минтруда. Также принимаются меры по обеспечению переселенцев жильем. В Северо-Казахстанской области планируется завершить строительство 714 домов в рамках индивидуального жилищного строительства. В Павлодарской области будет приобретено 441 квартиры для обеспечения жильем переселенцев. Всего в 2020 году планируется переселить 5825 человек или 1631 семьи. В управлении занятости Северо-Казахстанской области нам рассказали, какие профессии наиболее востребованы, сколько уже переехали в Северо-Казахстанскую область и многое другое. По Северо-Казахстанской области на 2020 год предусмотрена была квота по приему 1585 человек из числа переселенцев и оралманов. В настоящее время наша региональная квота выполнена. Из трудоизбыточных регионов, из таких как Нур-Султан, Туркестанская область, Алматинская, Жамбылская, город Алматы, Шымкент, Кызылординская область и Мангистау, прибыло в нашу область 1465 переселенцев. Это 452 семьи. Трудоспособного возраста из этого количества человек 792, 118 из них находятся в декретном отпуске. Итак, в рамках госпрограммы для участников добровольного переселения предоставляются меры господдержки в виде субсидий. На переезд единовременная выплата каждому члену семьи 35 МРП или 92 тысячи тенге. Для покрытия расходов по аренде жилья, оплате коммунальных услуг, которые выплачиваются ежемесячно в течение года от 15 до 30 МРП. В нашем регионе в пилотном режиме начато строительство жилья для переселенцев. Планируется построить более 2000 домов для переселенцев. Одним словом, стимул есть, нужно только решиться переехать, а рабочими местами и вниманием со стороны госорганов добровольцы будут обеспечены. Гульнар Умарова, Олег Писаренко, ТДК 42. В текущем году в 25 сельских населенных пунктов Западно-Казахстанской области проведут воду. Таким образом, еще 24 тысячи жителей региона смогут потреблять чистую питьевую воду. Строительство объектов водоснабжения ведется за счет республиканского и местного бюджетов. Всего из казны было выделено почти 6 миллиардов тенге. Наши корреспонденты посетили село Жетиколь Сырымского района, где воду уже провели, и узнали о впечатлениях людей. Чтобы жители отдаленных сел могли пользоваться чистой питьевой водой, параллельно со строительством новых объектов водоснабжения ведется реконструкция уже существующих. В этом году в рамках программы «Дорожная карта занятости» будет реконструировано 7 таких объектов. В населенных пунктах, где проживают более 5000 человек. В селе Жетиколь не понаслышке знают, что такое дефицит питьевой воды. К нам в село начали воду проводить в 2019 году, а завершили в июне текущего года. У нас насчитывается более 200 домов, здесь живут 1084 человека. И самая главная проблема была с отсутствием воды. Каждый день нам привозили ее с райцентра. Этого не хватало, конечно. Была очередь, приходилось экономить. Колодец один был, но он далеко. Зимой приходилось ходить. Наши жители знают, что такое жить без воды. Теперь все хорошо. В прошлом году работы было проделано не меньше. В эксплуатацию ввели 17 объектов водоснабжения. В 22 населенных пунктах еще 14 проектов были переходящими на текущий год. По состоянию на 1 января питьевой водой пользуются жители 217 сел, а это чуть больше 277 тысяч человек. В числе счастливчиков и жители села Жетиколь. Особенно радуются воде пенсионеры. Им приходилось тяжелее всех. Дефицит воды – это большая проблема. Ходили, искали воду, постоянно не хватало. А сейчас возле дома колонка стоит. Это очень здорово. Спасибо нашему акиму, что помог. Спасибо всем за помощь. Ребята хорошо работали. В принципе, все быстро сделали. Мы думали, что такого уже не произойдет. Много лет здесь живу. Все есть у нас. И газ, и школа. А воды не было. Мы очень рады, что нас услышали. И теперь мы можем пользоваться водой в любое время. До конца года планируется завершить строительство и сдать в эксплуатацию 24 объекта водоснабжения в 32 населенных
населенных пунктах. Таким образом, 88% жителей западного региона получат доступ к централизованному водоснабжению уже в этом году. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42. В Западно-Казахстанской области стало больше аппаратов ИВЛ. Благодаря спонсорской помощи двум медицинским учреждениям передано оборудование, так нужное для борьбы с коронавирусом. Медики не исключают вторую волну болезни, а потому подготовка ведется полным ходом. Западно-Казахстанская область за счет одного из спонсоров получила 4 аппарата искусственной вентиляции легких, 30 кислородных концентраторов и 60 пульсоксиметров. Благодаря этому медицинскому оборудованию специалисты смогут готовиться к потенциально возможной второй волне болезни. Благодаря одному из наших спонсоров, это Самрук Казнатраст, предоставляется большое количество аппаратов искусственной вентиляции легких. Это всевозможные кислородные концентраторы с возможными литражами. Это 5, 8, 10-литровые кислородные концентраторы, а также пульсоксиметры для диагностики дыхательной недостаточности. Хотим поблагодарить всех тех спонсоров, которые не остаются в стороне, не остаются безразличными к этой общей проблеме и всевозможными способами пытаются помочь нам. Это и персонально для больницы, это и через управление здравоохранения, ну также и через акиматы, местные исполнительные органы. Также в область прибыли две автомашины скорой помощи марки «Шевроле», которые снабжены всем необходимым для госпитализации и оказания первой медицинской помощи пострадавшим. Мы и так оказывали эту помощь в своих машинах, но наши машины не были оборудованы. А сейчас вот первая машина, которую нам управление здравоохранения выделило, потому что мы поликлиника, которая, значит, обслуживает 70 тысяч населения, больше, ну, 70 тысяч населения, самая большая наша поликлиника, в связи с этим, значит, одну из машин дали нашей поликлинике. Мы очень благодарны, благодарны Министерству здравоохранения, благодарны Управлению здравоохранения, благодарны акимату и спонсорам Самрук Казнатраст за такой вот подарок. Все эти меры призваны повысить уровень готовности казахстанской медицины к борьбе с инфекционными заболеваниями, в том числе коронавирусной инфекцией. Сергей Уланов, Айбулат Джигапаров, Александр Грабарев, ТДК 42. В Уральске открылся канатный парк. Оборудовали его на территории спасательной базы городского управления по чрезвычайным ситуациям. Основная цель открытия парка – развитие туризма. Посещать его смогут дети и взрослые на бесплатной основе. Оборудовать канатный парк в Уральске удалось за 2,5 месяца. На территории спасательной базы городского УЧС местность очистили от мусора и сухих деревьев. Из годной древесины соорудили туристические атрибуты и даже такие столы и скамейки. Теперь здесь можно заниматься спортивным ориентированием и разными видами туризма. Данный веревочный парк был организован для детей, акцентированное внимание, для подросткового возраста, для детей. Не только для детей, которые занимаются туризмом, а также для, то есть родители могут приходить на выходные, приводить своих детей, заниматься. То есть будет обеспечено инструкторами, инструктора будут объяснять методику прохождения этапов. Территория парка оборудована преимущественно для детей, и это большой плюс в развитии местного туризма. Смогут заниматься здесь и студенты вузов. Веревочный парк – отличное место для проведения туристических семинаров и практических занятий. Я занимаюсь туризмом 3 года. Мне это очень интересно. Мне очень понравился этот парк. Буду ходить сюда постоянно. В дальнейшем веревочный парк планирует расширить и адаптировать под зимние виды спорта. Люди будут ходить гулять, безопасное место будет. В дальнейшем планируемся передачи этого данной земли на баланс отдела физической культуры города Уральска. Основные условия для проведения туристических занятий есть. Дальнейшее оборудование парка зависит от финансирования, говорят представители горспорта. Марина Горбук, Нуруан Гунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите еще больше полезной и интересной информации на наших страницах, в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.